Аймақ башысының халықты сапалы және сенімді электрмен қамтамасыз ету тапсырмасына сәйкес, облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетов Қызылорда электр тарату тораптары компаниясында болып, нысанның қаржылық шаруашылық жағдайы мен алдағы жылу маусымына дайындығын көрді. Сонымен қатар жылу электр орталығының жұмысымен танысты. Бүгінде Қызылорда электр тарату тораптары компаниясы пайдалануындағы электр желілерінің ұзындығы 10 мыңнан аса шақырымды құрайды және оның 1867 дана қосалқы станциялары бар. Қазіргі таңда тозығы жеткен электр желілерін жөндеу мәселесі өзекті болып отыр. Осы орайда Мархабат Жайымбетұлы бұл салаға жыл сайын бюджеттен қыруар қаржы бөлінгенмен неліктен тұрғындардың әлі күнге дейін электр энергиясының сапасына көңілі толмайтынын сұрады. Мамандардың айтуынша туындаған кедергілерді жою мақсатында тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. 2021 жылға бекітілген 283 миллион теңгеге күрделі және ағымды жөндеу жұмыстары толығымен орындалды. Ал 2022 жылға бекітілген 254 миллион теңгеге 1094 шақырым электр желесі аумағында күрделі жөндеу жұмыстары және 44 миллион теңгеге 703 шақырым электр желесіне аумағында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі уақытта материалдарды 96% сатып алынып, 44% жөндеу жұмыстары орындалды. Статистика сайрап тұр. Алайда шаруамен қатар кәсіпорынның қарызы да шаш етектен. 8 миллион шешесі шайда әлі жылдың аяғына шешейін деп отырсыз. Электроэнергияға қаржы жинау онша қиын нәрсе емес деп ойлаймыз. Ойлаймыз. Сондықтан да 8 миллион теңгені қайтару жұмысын жылдың аяғына емес, біз үш айда бітіруіміз керек. Өйткені қысқа кіруіміз керек. Ертең мына қарыздар жиналмайтын болса, керек акционерлік қоғам ертең қысқа кіре алмайды. Қысқа кіре алмайды деген сөз ертең мынау тұтынушылардың үлкен проблемасы болады ертең. Жел болғаннан кейін, жаңбыр болғаннан кейін, қар болғаннан кейін бәрі ажыратылып бастайды. Сондықтан да сізге тапсырма. Бірінші, 42-ге дейін мына қарыздардың 90% шешу керек. Соған жұмыс жасаңыздар. Мұнан соң Мархабат Жайымбетов Қызылорда жылу электр орталығына барды. Станцияның жұмысымен сондай-ақ жылу беру маусымына дайындығымен танысты. Тест бойынша негізгі біздің электр қуатымыз қолданыстағы 67 мегаватты құрайды, ал жылу бойынша 351 гигакалорияны құрайды. Оның ішінде 42 мегаватт көгітес шығарса, бізде жылу электр орталығын тігітіреме 25 мегаваттқа дейін электр энергиясы өндіріледі. Қызылорда қаласы бойынша 190 шақырым жылу желілері бар, 3 насостық станция, оның ішінде магистралдық жылу желілері 35-7 шақырымды құраса, кварталаралық 154-3 шақырымды құрайды. Өз баяндамасында Медет Усайын орталықтың негізгі және қосалқы қондырғыларының тозығы жеткенін тілге тиек етті. Сондай-ақ алдағы уақытта тұрғындарды сапалы жылу және электрмен қамтамасыз ету үшін қаражат сұрады. Тиісті сұраныс болды, қаржы жаңа 336 миллион теңге қаржы бөлінеді деген үмітіміз бар. 8-ші шілде күні облыстық мәслихат өтеді, сол жерде қаржы бөлу мәселесі депутаттармен келісіледі деген үмітіміз бар. Ал енді болашақтың мәселесін айтсақ, 215 миллиард теңгеге, 500 миллион долларға 240 мегаваттық үлкен жылу орталығын саламыз деген үмітіміз бар. Облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетов екі кәсіпорынның жылу беру маусымына дайындығын күшейту керектігін айтты. Сонымен қатар коммуналдық мекемелер басшыларына нақты тапсырмаларды жүктеп, олардың орындалу уақытын қатаң бақылауда ұстауды тапсырды. Альмира Оразбай, Алмат Меңдібаев, Турихан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.